облыс әкімі Ермек Маржықпаев Қосшы қаласы мен Қорғалжын аудандағы әлеуметтік мәселелермен танысты. Алдағы үш жылда Қосшы қаласын дамытуға 74 миллиард теңге бөлу жоспарланған. Бұл қаражат түрлі бағыттағы 30 жобаны жүзеге асыруға жұмсалмақ. Биылдың өзіне жаңадан 3 көше салынады, 15 көшенің жолы жөнделеді. Соңғы 3 жылда Қосшыдағы жолдарды жөндеу жұмысы жүйелі жүргізіліп келеді. Биыл жаңадан 2,16 шақырым жол салынбақ. Ұзындығы 10 шақырымнан асатын 15 көшенің жолы күрделі жөндеуден өтеді. Сондай-ақ Қосшыға қарасты Тайтөбе ауылында да 8 шақырымға жуық жолды жөндеу жоспарда бар. Оған бюджеттен 3 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Развитие окраин запланировано. Қосшы қаласының көше жол желісін салу жобасы жасалады. Оған 300 миллион теңге қарастырылған. Бұл қаржыға абаттандыру және асфальт-бетон жабындысының үстіңгі қабаты жасалады. Сондай-ақ өңірлерді дамыту бағдарламасы аясында облыстық бюджеттен 600 миллион теңгеге жуық қаржы қарастырылған. Биыл жаңа 4 бағдаршам, 200-ге тарта жол белгісі орнатылады. Бағдаршамның төртеуі қайта орнату көзделген. Жаяу жүргіншілерге арналған жолда қайта жасалады. Тұрғын үй кезегі күн тәртібіндегі өзекті мәселенің бірі. Биыл баспана құрылысына 526 миллион теңге қаржы бағытталған. Республикалық бюджеттен 363 пәтер сатып алуға 2,15 миллиард теңге бөлінді. Қоныс тойын тойлауға асыққандардың саны 300-ге жуық. Алайда олардың барлығы бірдей әлеуметтік және жалдамалы баспанаға қол жеткізе алмайды. Облыс басшысы бұл мәселеге қатысты арнайы жиын өткізетінін мәлімдеді. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімі бұл мәселеден хабардар. Баспана алу тізіміне кірмегендер соттың шешімі арқылы қайтадан кезекке тұрады. Осыдан басқа амал жоқ. Қазір республикамен келісіп осы мәселе бойынша жұмыс істеп жатырмыз. Былтыр қала көшелерін қардан тазалауға және күтіп ұстауға 250 миллион теңге бөлінді. Тұрғын үй коммуналды шаруашылығы бөлімінің атқарған жұмысына қарамастан, аймақ басшысы қаланың тазалығын қатты сынады. Күн жылынып қар еріген кезден бастап, коммуналдық қызмет ай сайын 1000 текше метрге жуық қоқыс шығарған, дегенмен жағдай жақсарған жоқ. Облыс әкімі қала тазалығына қатысты жұмысты жеделдетуге тапсырды. Сондай-ақ аймақ басшысы мемлекеттік мекемелер мен қала тұрғындарының арасында сенбілік мәдениетін белсенді түрде насихаттау қажеттілігін ескертті. Қоқыс шығаруға арналған ауқымды жұмыс атқарылғанымен әлі де жұмыс ширақ емес. Қаланы аралап көрдік, әлі де сұрақ көп. Қоқыс шығаруды дұрыстап реттеу қажет. Былтыр 70 контейнер алаңын қойдық. Мұндай көлем бұрын-соңды болған емес. Соған қарамастан қала өте лас. Оны мойындауымыз керек. Шаһардың ішінде құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Мәдениет болуы керек қой. Мысалы, Көкшетауда Степногорскте құрылыс жұмыстары жүргізілсе, алаң қоршалады. Қоқысты уақытылы шығарылады. Мұндай құрылыс қалдықтары барлық жерде шашылып жатыр. Құрылыс мәдениеті деген мүлдем жоқ. Қаланың өзге коммуналдық салаларының дамуында оң динамика байқалады. Биыл Қосшыны орталықтандырылған газбен қамтуға қатысты жобалық сметалық құжаттама әзірленіп жатыр. 12 мыңнан астам үйге көгілдір отын келеді. Сумен жабдықтау жүйесінің құрылысына 2,18 миллиард теңге бөлінді. Ол қаражатқа кәріз сорғы станциялары жөнделеді. Сондай-ақ балаларға арналған 6 ойын алаңы орнатылады. Қаладағы саябақтарды абаттандыру да жоспарланып отыр. Облыс әкімі кездесуден соң тұрғындарды жеке мәселелері бойынша қабылдады. Соңғы жылдары Қорғалжын ауданының инфрақұрылымын дамытуға айрықша көңіл бөлінген. Жеке кәсіпкерлер инфрақұрылым мен жұмыс орындарын ұсынып отыр. Осының нәтижесінде жұмыстық мәселесі біртіндеп шешіліп, ауыл өмірі жақсарып келеді. Жандеке ауылы Астанадан 110 шақырым қашықта орналасқан. Дегенмен халықтың басым бөлігі елордаға қатынап еңбек етеді. Осыған қарамастан елді мекенде Ақжол 20-30 серіктестігі жұмыс істейді. Олар 30-дан аса тұрғынды жұмыспен қамтып отыр. Кәсіпорынның негізгі бағыты өсімдік пен мал шаруашылығы. Қазіргі таңда мал басының саны 1500-ден асады. Өндірістік ғимараттарда тек ішінде ғана жөндеу жұмыстары жүргізілген, бірақ көп ұзамай нысанда қайта жөндеу жоспарланып отыр. Мұның бәрі ескі болса да жұмыс істейді. Бір негізгі машина бар, біз оны алып қалдық. Біз ғимаратты өзгерткен жоқпыз, себебі станоктарды шығару қиын. Енді жаңаларын аламыз деп отырмыз. Ауылды жарықпен қамту желілерін салуға облыстық бюджеттен 19,16 миллион теңге бөлінді. Сондай-ақ биыл 4 көшенің жолын орташа жөндеу жоспарланған. Жантеке ауылында балалардың бос уақытын өткізу үшін жергілікті серіктестік футбол алаңы мен заманауи спорт кешенін орнатты. Өңір басшысы ауылында буына 10 баға берді. Сәлем балалар. Балдарың қалай? Қайда тұрасыңдар? Осы ауылда тұрасыңдар ма? Қорғалжын маңындағы Абай ауылында форель өсіретін және оны өңдейтін ферма ашылды. Құны 700 миллион теңге болатын кәсіпорын елді мекенді 15 жұмыс орнымен қамтамасыз етеді. Астанадан жеткізілетін жергілікті және мұхиттық балықтар да өсіріледі. Серіктестік басшысы нысанды облыстық инвестициялық жобалардың тізбесіне енгізуді жоспарлап отыр.
Благодаря системе европейской системе УЗВ. Европалық су қондырғыларын арқасына біз сапаны арттырып, жылына 100 тонны өнімділікке қол жеткізе аламыз. Қазіргі уақытта өзекті сұрақтар да бар. Бұл біз әкімдікпен бірлесіп, қазір пысықтап жатқан жер учаскесін бөлу, инвестициялы жобалар тізбесіне енгізу, мамандарды тартуға субсидиялар бөлу маңызды міндеттерінің бірі. Қорғалжында облыс әкімі 140 адамға арналған балабақшаға барды. 3 жыл бұрын ғимаратта есіктер мен терезелер ауыстырылған, бірақ нысан күрделі жөндеуді қажет етеді. Балалар бассейнінің орнына спортзал салу жоспарланып отыр. Тиісті жобалық сметалық құжаттама әзірленуде. Однозначно ремонт нужен. Посмотреть, какую часть. Әрине жөндеу қажет, қандай бөлікті жасау керектігін қараңыз. Мұның бәрі қаражатқа келіп тіреледі. Жалпы өңір басшысы Қорғалжын ауданына салған инвестиция көлемінде соңғы жылдары артып отырған атап өтті. Және суғару жобаларын құру жоспарлануда, оған 630 миллион теңге бөлінді. Сондай-ақ аудан орталығында дене шынықтыру сауықтыру кешенінің құрылысы басталып, 12 шақырым жол жөнделді.